Аз ғана уақыттың ішінде елдің сүйіктісіне айналып үлгерген Ернар Айдар 5 жылдық мерейлі кешіне қызу дайындық үстінде. Көктемге жоспарланған бұл кеш Ернардың жол апатына түсуіне байланысты кейінге қалдырылған екен. Енді аман саулығын кеш арқылы халықпен бірге өткізсем дейді. Бүкіл Қазақстан енді бізді көріп жатыр деп айта алмаймын, мен қанша ғаламторда жүрсек те. Мына телеарналар арқылы олар қаншама ауыл аймақтар бар, менің тыңдармандарым, көрермендерім әлі де уайымдап отқан менің жағдайымды. Сол себепті осы ән кешімді әндеріммен шығып, аман есен сіздерге көп рахмет, алғысым көп баршаңызға деп ән кешімді бастап, сол қайтадан өздеріңіздің бір Ернар Айдарларыңыз болып сахнаға шыққым келген. Сонымен әншінің күнім сен сөнбеші атты кеші несімен ерекшеленбек? Әншінің дайындығы қалай? Хитменнің өзі сұрақтарсын. Ернар Айдардан енді қатты шоу күтпейтін шығар, бірақ әр ән кешіме келген кезде бір ерекшелік істеуге тырысамыз. Себебі әр ән кештің өзінің бір ерекшелігі болмаса, ол өнер адамы үшін де шабыт кеп берілмейді. Менің өзім үшін де шабыт болу керек қой, сол үшін ол ерекшелеу болу үшін, егер ол бір нәрсені қайталай берсек, маған да қызық болмай қалады. Маған қызық емес нәрсе, ол көрерменге қызық емес, қалыпты жағдай. Сол себепті енді қазір айтатыным, ең басты достарыммен өтейін деп жатыр. Ернардан қатты шоу күтпегенмен, бұған дейінгі кештері биссіз өтпеген. Алайда денсаулығына байланысты бұл кеші қалай өтеді? Ернар Айдар енді билей ма деген көпшіліктің сауалына да әншінің өзі жауап берді. Мына жағдайдан кейін билей ма, билемей ма деп уайымдап отқандар да бар шығар. Бірақ қазір менің би жағынан үйрететін өзін енді не дейміз? Биді үйрететін кісі енді мені қатты секірмеуге, әдемі билеуге үйретіп жатыр. Және өзім де оған үйреніп жатырмын. Сондай бір жаңалықтар болады. Сондай-ақ достарыммен өтеді деген бұл кеште тағы кімдер болады? Сіздерге қызық па? Әрине, Ернар Айдар жаңа дуэттер дайындап жатыр. Ең бастысы концертте Ернардың замандастары, шоу-бизнестің жарық жұлдыздары бой көрсетеді. Айқын келеді, жаңа Нұржан Керменбаев, Серік Ибрагимов, Әйгерім Қалаубаева, Мөлдір Әуелбекова, замандас достарымыз ғой енді. Солармен берейін деп жатырмыз. О жерде жаңа дуэттер орындалады. Сонымен әнші Ернар Айдардың күнім сен сөнбеші атты 5 жылдық мерейлі кеші 4 желтоқсанда Алматы қаласында өтеді деп жоспарлануда. Ал әзірге жас әншіге сәттілік тілейміз.